Аборт жасатқын келсе, жасатай бер. Атаңнан рұқсат сұраудың қажеті де жоқ. Денсаулық сақтау министрлігінің 16 жастан бастап атана келісімінсіз жасанды түсік жасатуды заңдастыру туралы ұсынысы қазақ қоғам үшін дәл осылай естіліп жатыр. Ұятты өлімнен жоғары қоятын менталитеті өздері айтқан еуропалықтарға құсай бермейтін елге бұл ұсынысты айтқан ақ халаттылардың да бір білері бар шығар. Дәл осы тақырып бүгінгі сөздің шыны керекте. Ирина, оған мұндай жаға ұстарлық ұсынысты қалай қабылдап жатыр? Үлкендер, әсіресе әжелер, мұндай айтудың өзі ұят дүниені қалай заңдастырып жатыр деп түсіне алмай жатыр. Депутаттарда бұл ұсыныстың заңдастырылуына қарсылық білдіреміз дейді. Көрейік. Ақ халаттылар оқушының жасанды түсік жасауына неге рұқсат беріп жатыр? Именно в это время происходит формирование репродуктивного половой зрелости подростков. Атананды тыңдамай түсік жасат дейтіндердің көздігіні не? Түсік түсіретін дәріні Қытайдың дәрісін контейнерден сатып алады. Мен өз көзіммен көргем. Етегіңді көтермедеудің орнына абортқа бар дегенмен мәселе шешіле ме? Құндылықтың барлығын біз жындылыққа айырбастап отырмыз. Тек санға ғана жүгінекші, 2016 жылы елімізде 79 мың жасанды түсік жасалса, 2017 жылы бұл сан 28 589-ға түскен. Ал жасөспірімдер арасындағы жасанды түсік жасату саны 2017 жылы 1600, 2015 жылы да бұл цифр 2000 болған. Көріп тұрғандарыңыздай өсім емес, керісінше бізге ұнамайтын бұл көрсеткіш төмендеп келеді. Ендеше, ата-анасының рұқсатынсыз аборт жасатуға рұқсат берейік деп аттандап жүрген ақхалаттылар қандай қажеттілік үшін жастарды түсікпен тәрбиелегісі келеді. Бірақ бізді шошытқан мына цифр. Денсаулық сақтау министрлігінің өкілі Айжан Есмағамбетова еліміздегі жастардың 70% алғашқы төсек қатынасына 15 жасына дейін, яғни мектеп қабырғасында түседі деді. Ендеше бізге салдарымен емес, алдымен себебімен күресу керек шығар. Депутаттар не дейді екен? Тыңдайық. Еске салсақ, мәжілісте көтерілген атышулы ұсынысты денсаулық сақтау вице-министрі Ләззат Ақтаева жасағандын. Ақ халаттылар 16 жастан бастап жасөспірім ата-анасына айтпай-ақ аборт жасатса дейді. Олар жасанды түсік жасату арқылы жасөспірімнің қай мәселесін шешкісі келеді, өздері айтсын. Бүгінде 15 пен 29 жас аралығындағы ВИЧ-ке шалдыққан жастардың 80%-ында жаман дерт жыныс жолы арқылы жұққан. Аборт туралы айтсақ, жасанды түсік жасатуға жасөспірімдерге рұқсат беру керек. Дәрігерлер жасөспірімнің жасанды түсік жасату үшін ата-анасынан рұқсат алмай криминалды аборттың алдын аламыз деп түсіндірген болды. Бірақ ата-анасына айтпай, абортқа барған жасөспірімнің сол әрекетіне жауапкершілікті өзі ала ма деген журналистер сауалына көмілжіп, нақты жауап бере алмады. Медициналық көмектің сапасына медицина қызметкері жауап береді, ал жасөспірім ол қызметті алуға құқы бар. Біздің зерттеулердің нәтижесі бойынша жасөспірімдердің 70% 15 жасқа дейін, яғни мектеп қабырғасында жүргенде алғашқы төсек қатынасына түседі екен. Министрлік өкілінің соңғы сөзі рас болса, бізге жасанды түсіктен де үлкен мәселеге мән беру керек. Заңдастырмақ түгілі ауыл үйдің өсекші әйелдерінің өзі сыбырлап айтатын сұмдықты біз неге заңмен бекіткелі жатырмыз деп түсінбейді. Алматылық зейнеткер Сақып Жамал Бегайдарова, үш бала немере шөбере тәрбиелеп отырған әжей, қыздарды мұндай тәсілмен емес, әжелер мектептерін ашып тәрбиелеуді ұсынады. Алланың да алдында, адамның да алдында, еліміздің алдында ол дұрыс емес. Одан кейін ол, өздеріңіз де білесіздер, медиктер біледі, ол бала бола ма, болмай ма. Одан кейін ұрпақтарымыз қайда? Ол қандай тәрбие, ешқандай тәрбие жоқ деп ойлаймын. Ол болмай. Депутаттарда мұндай ұсынысты қабылдауға қарсымыз дейді. Өйткені бұл ұсынысты қабылдау жастарды сондай жаман әдетке жұмылдыру емес пе дейді. Алдағы уақытта сол дүние біздің менталитетімізге келе ма әлде келмей ма? Бізге менің ойымша осы жағынан қаттырақ ойланған дұрыс сияқты. Ертеңгі таңда бұл бізге не әкелуі мүмкін? Ол біздің жастарымызды ары қарай, енді кешірім сұраймын, андай жалпы ерте төсектік өмірден
жақындаттырама, әлде алыстатып жібереме. Және де біз ертеңгі таңда осы істер арқылы біз өзіміздің жастарымызды қай жолға түсіреміз? Дұрыс жолға түсіреміз бе, бұрыс жолға түсіреміз бе? Емес, шетелдің біз кеселін өзімізге жұқтызып отырмыз. Оны мойындауымыз керек. Біз сонда қалай мектеп қабырғасында 16 жастан 15 жастан дейтін болсақ, соған оған біз итермелегеміз болып табылады. Сондықтан да біз мынау өзіміздің отандық ұлттық құндылықтарымызды бағалайтын болсақ, тәрбиенің көзін басқа жақтан іздеуге керек. Сондай-ақ депутаттар менталитетімізді ескермеген ұсыныс нақты қай елдің тәжірибесіне сүйеніп жасалып отырғанда айтылсын дейді. Передовых странах, странах ОСР именно вот такие. Дамыған елдердің тәжірибесіне сүйендік дейді министрліктегілер. Бірақ олардың сүйенген тәжірибесін біз тексеруіміз керек. Өйткені бұл жаңалықты естіген менің Германиядағы, Европадағы таныстарым ол жақта жасөспірімдерге ондай рұқсат берілмегенін айтты. Ақ халаттылар болса, біз тыйым салсақ та салмасақ та жасөспірімдер арасындағы жүктілікті үзу дерегі бар. Бірақ ең қауіптісі криминалды аборттың санын санай алмай отырмыз дейді. Нельзя забывать. Ресми емес статистиканы да ұмытпауымыз керек. Мәселен, қылмыстық жолмен жасалатын жасанды түсіктер. Оның саны ресми статистикаға кірмейді. Криминалды аборт жасөспірімдердің денсаулығына аса қауіпті. Кейін бала туу қабілетінен айырылуы мүмкін. Аман саулық қоғамдық қорының төрайымы Бақыт Түменова ақ халаттылардың ұсынысын қолдап отыр. Аборт жасамай баланы тауып, оны бір жерде далада тастап кетсе, онда заң бойынша, заң алдында жауап беріп, қылмыс болып саналатты, бас бостандығын айналады. Ондай да болып жатыр. А неге аборт жасауға болмайтын, мен соны түсінбейм. Енді несі жақсы? Еліміз, жұртымыз и так та көбейсін деп айтады ғой, 16 жаста бірінші аборт жасайды, содан кейін бала бітеді. Онда не болады? Ұсынысты қабылдауға болмайды, енді 16 жастан сонда аборт жасау деген, онда қыз балалар не болып кетеді? Бұдан бұрын сауалнамаға жауап берген оқушылардың 70% жастар алғашқы қатынасқа 15 жасқа дейін барып үлгереді деп есептейді деген зерттеулер бар еді. Ол бүкіл оқушының 70% деген сөз емес. Сондықтан Айжан Есмағамбетова бүкіл халықтың баласын бұзылған етіп суреттейтін қандай зерттеу жүргізгенін дәлелдеуі тиіс. Ал 16 жас дегеніңіз мектептің 10-шы немесе 11-ші сынып оқушысы. Жасанды түсік медициналық ота дәрігердің алдына барғаны сол барған сол оқушы отадан кейінгі барлық жауапкершілікті өз мойныма аламын деу керек пе сонда? Ал сол отадан кейінгі күйі күрт түсіп кетсеші. Таяуда ғана Алматыда екі бала өмірге келген бір ана емізулі баласын уақытша қалдырып дәрігерге кеткен күйі үйіне оралмады. Аборт дегеніңіз қолдан қан ала салатын процедура емес екенін осы ұсынысты айтқан дәрігерлер жақсы біледі. Бұл медициналық жағы. Ал ұлтының ұяты, ары саналатын қазақ қыздарының болмысы, менталитет тете қайда қалды сонда? Жаппай түсік жасату арқылы бұл мәселе шешілмейтінін бәріміз біліп отырмыз ғой. Жөнсіз тәрбие түсікпен түзелмейтін шығар. Бүгінгі айтпағым осы. Ерғанат. Сізбен толық келісеміз. Рахмет, Ирина.